әдемі болып кетіпті. Анаған қарағанда Фазилеттің үлкен қызы танымал болыпты. Енді мен менсіп кетеді. Мен үлкен қызынан емес, кіші қызынан үміт етіп жүредім. Ой, біз оны ақылы бар деп жүрсек, ол да дүние қоңыз екен ғой. Өтірік айтып қайтем, мен де күтпеп едім. Бәлесін қараш, байдың баласын айналдырып алыпты. Шешесіне тартады ғой. Қанша дегенмен Фазилеттің қыздары емес пе? Ол мені жезікше деп қалды. Сосын бетіме $100 лақтырып жіберді. Естіп тұрсың ба? Ол мені жезікше деп қалды. Қарғыс атқыр. Тыңдап тұрмын. Мен Фазилет ханымның қызымын. Қызым, мұнда не істеп жүрсің? Қош көрдік, Фазилет ханым. Мұнда не істеп жүрсің деймін? Ақшамды қайтар. Әйтпесе мұналардың көзінше масқараңды шығарам. Синан мырза, Синан мырза! Синан мырза! Дереу көлік көтір, мүлде сөйлеме. Синан мырза, жол апатына қалай ұшырадыңыз? Қалыңдығыңыз бен татуластыңыз ба? Үйде әлгі қызды әңгіме етіп жатырмыз. Аузымыздан сол қыз түспейді. Синан, ақылға кел. Достар, көлікте менің жаңа құрбым отырды. Есімін білуге бола ма? Өтінем, Синан мырза, есіміңді айтыңызшы. Өтінем, айтыңызшы. Синан мырза. Анашым, ашуымды келтірме. Онсыз да осында жеткенше қаным қарайып кетті. Енді сен танымал адамсың. Сыртқа көз әйнексіз шығуға бола ма екен? Тым құрса. Анашым, ақшамды қайтар. Менің ақшам жоқ. Соқыр тиыным жоқ. Сен мені масқара қылайын деп тұрсың, кет. Жақсы. Онда қалғаныңша көлгерсе бер. Мен сені осында күтем. Ешқайда бармаймын. Қызым, екеуміз сөйлесуіміз керек. Бірақ бұл жерде емес, үйге барған соң жарай ма? Қайда жұмсадың? Қайда жұмсадың, а? Шыныңды айт. Қайда жұмсаушы едім? Не нәрсеге? Мен саған қайт дедім. Үйге барған соң сөйлесеміз. Анашым, сен не ақшаны қайтарасың? Әйтпесе мен жұмыс берушіңе барып, бір апталық жалақыңды сұрап аламын. Ал, кеттім. Тоқта. Жаратқан жоқпын. Мә. Бір күні өзім бетіне лақтырайын деп сақтап қойғам. Мен оны сендерге сақтадым. Мә, бар енді. Болды, кеттім. Бар, бар. Ягыз, балалар неге кешігіп жатыр? Қоңырау шалайын ба? Кептелсе тұрып қалған болар. Ягыз егемен. Сен мынаны ұмытып кеттің оңбаған.